Бүгін Холокост, яғни екінші дүниежілік соғыс кезіндегі неміс басқыншыларының еврейлерді жаппай қудалап қыруды еске алу күні. 1945 жылы 27 қаңтарда Свенцум концлагері азат етіліп, әлем елдері еврейлердің қалай азапталғаны туралы барлық шындықты біліп көріп білді. Израильде осы бір сұмдық жылдарды басынан өткерген көптеген адам әлі тірі. Толығырақ келесі бейнематериалда. Әлемде Холокост аталып кеткен бұл оқиғалар израильдіктердің қабырғасын қайыстырған алапат апат болды. 1945 жылы 27 қаңтарда кеңес үкіметінің әскері Освенцим қаласына кірді. Содан бері әлем халқы бұл күнді тұтас ұлтты жойып жібере жаздаған үлкен геноцид деп еске алады. Сол сұмдық апаттан аман қалғандар Израиль мемлекетінің негізін қалады. Сондықтан израильдіктер үшін бұл ерекше күн. Немістер қалаға кіргенде Моше кішкентай бала еді. Еврейлерді алдымен геттаға, кейін концлагерге жіберген. Холокосттың барлық қиындықтарын көрген ол, қалай тірі қалғанына таң қалады. Соғыстан кейін еліне оралған. Қазір үш баласы, немере шөберелері бар. Бірақ өмірінің сол кезеңін ешқашан ұмытпайды. Бізді дарға сатын алаңға алып келді. Арамыздан 14 адамды таңдап алып, бәрінің көзінше өлтірді. Бұл бірер күн бұрын геттадан қашпақшы болғандарды қорқыту үшін жасалды. Оның қарттар үйіндегі сүйікті ісі ағаш ойып түрлі бұйымдар жасау. Көз жанары әлсіреп, қолы құралдарды берік ұстауға жарамаса да, қариялардың өнері ерекше шығады. Ең бастысы, олар өмірге құштар. Себебі олар Холокост кезінде өлім аузынан қалғандар. Біз қызыл әскерде борышын өтеген батыр еврейлерді және тұтқын болғандарды ұмытпаймыз. Мен Израильде олармен кездескенде қатты толқимын. Олардың еврейлер тарихындағы, адамзат тарихындағы алатын орны ерекше. 90-ға келсе де еңсесін түсірмеген. Олардың төсбелгілерін көріп, мақтанышқа толы жүздерін көріп, сол кезде бұл азаматтардың алдында басым дейдім және қазірде құрметтеймін. Израильде Холокост құрбаны болған ондаған мың адам бар. Олар соғыс ардагерлері секілді ресми мәртебеге ие. Бұның материалдық көмек сынды жағымды тұстары көп. Алайда ең бастысы азаматтардың ерлігінің мойындалғаны. 6 миллион адам құрбан болған тарихтағы ең ауқымды геноцидтен аман қалғандар басынан өткен қиындықтарын ұмытпайды. Себебі маңыздысы бірақ нәрсе. Олардың қиын тағдыры тұтас Израиль елінің негізін қалады. Ғазиза Мұхамеджанова, Сергей Ауслендер, Хабар 24.